Біз Ташкенттеміз. Бұл қала 20 ғасырдың басында Түркістанның жүрегі, оқыған зиялы қауымның тартылыс мекені еді. Дәл Түркістан Республикасында әйелдер алғаш рет тек қана үй шаруасы емес, кәсіпке, қоғамдық өмірге араласа бастады. Ресейден білім алып келген қазақ қыздары, алғашқы дәрігерлер Гүлсім Асфендиярова мен Аққағаз Досжанованың кәсібінің негізгі кезеңдері де дәл осы қалада өтті. Для нас Аққағаз Ажева это была просто бабушка в нашем детстве, понимаете, просто Ажека. Мы вообще не воспринимали ее как женщину, которая делала великие дела, особенно в те времена. Это просто был член семьи. Аққағаз Досжанова это одна из первых феминисток Казахстана. Помимо того, что сама много образовывала, много училась, получала образование, она еще просвещала окружающих женщин. Она же была врачом, акушером-гинекологом. 300 тысяч новых граждан в 1900. Татьяна Александровна, скажите, куда мы идем? Пойдемте. Значит, мы идем на коммунистическую часть кладбища, которая расположена совершенно отдельно от христианской. Вот мы здесь ходили, и я помню, что вон ту даму в шляпе. Ой, смотрите, какой памятник, какая шляпа, какая дама. И стали фотографировать. А Гульсум-то совсем незаметно. Вот оно, я тоже прошла. Как вы заметили? Потому что я смотрела что-то вот такое особенное, вот, которое в глаза не бросается. Я поняла, что это памятник старый. А я интересуюсь не новым, не современным, а старым. Чем старше здание, чем старше памятник, чем старше источник, тем мне интереснее. Қазақстанда ең алғаш мысалы дәрігер әйел кім болды дегенде Аққағаз Досжанова. Ал енді Түркістанда жергілікті ұлт өкілдерінен оларға кім кіреді? Қазақ, қырғыз, өзбек, түркмен, тәжік, мысалы жергілікті ұлт өкілдерінен жаңағы неге Петерборға барып медициналық институтқа түсіп, ол жерін оқып шығып аяқтап, қолына диплом алып, дәрігер атанған алғашқы қазақтың қызы ол Гүлсім Асфендиярова. Бұл фильм қазақ қызының ана, жар деген рөлдерін жоққа шығару емес. Бұл фильм қазақ қызының ғылымдағы, саясаттағы орнын көрсету. Қазақ даласындағы әйелдер медицинасының негізін қалап, артынан шәкірт тәрбиелеп, сабақтастық қалыптастыра білген бірнеше оқыған әйелдің қоғамдағы эффектісі жайлы. Көбелек эффектісі сияқты. Және сол оқыған қазақ қыздарының басы болған Гүлсім Асфендиярова, Аққағаз Досжанова кейін қазақ әйелдерінің үніне қалай айналды, саяси съездерге қатысып әйелдердің еркіндігі, сауаты үшін қалай күресті. Бұл фильм әйелдің субъективтілігі, қазақ әйелдерінің жаңа образы жайлы. Аға, әлеуметтік желіде Гүлсім Асфендиярованың тарап жүрген мына сурет бар, бір сұлу жас сурет, иә? Соны өзіңіз тауыпсыз. Қайдан қалай? Бірнеше осыдан бір 4-5 жыл бұрын Санкт-Петербордағы университетке сұрамыз хат жазып, жағдайымды түсіндіріп, бір көмек көрсетуді сұрағаным бар еді. Сонда сол университеттің тарихи фондыларының бір көмекшілері маған бірнеше фотоальбомдарды салып бергеннен кейін тізбектеп қарап, сол жерде Гүлсім Асфендиярованың суреті солай табылды. Тағы бір қызық дүние бұл Гүлсім Асфендиярованың Санкт-Петербург институтын үздік тамамдағаны туралы диплом.
міндетті түрде. Ол құжатта сол Санкт-Петербордағы орталық тарихи мұражатқа тапсырыс берілісіп, ізденіс барысында табылған дүние еді ол. Өзге ұлттың өкілі болып, Санкт-Петерборда 1901-1908 жылдар аралығында үздік оқыған оқушылардың бірі. Үмі Гүлсім Асфендиярова. Гүлсім Асфендиярова оқыған университет, ол тек Ресейде ғана емес, бүкіл Еуропада қыздарға құрылған алғашқы институт. Қыздың білім алуы жақсы маман болсын, ғылым болсын емес, қоғамдағы статусы, сосын жақсы күйеуге шығып кету үшін еді. Әйел монастырлары, жабық институттар көбіне қызға дұрыс тәрбие беру, қолөнер, ән, би, тігу, тоқу, үй шаруасын дұрыс жүргізуді үйретті. Қазақ даласы ғана емес, әлемде де солай еді. Бұл байдың қыздарының оқуы, ал ақшасы жоқтар тіпті қызының сауатын ашуға асықпады да. 19 ғасыр ортасына дейін тек әйелдер гимназиясымен, яғни орта біліммен шектелген әйелдер ғылымда да, қоғамдық өмірден де шеттетіліп келді. Максимум мұғалім бола алатын қыздар оқу үшін әкесінен, күйеуінен, ағасынан рұқсат алатын. Қазақ қоғамында қызына білім алуға рұқсат беретін еркектер тіпті сирек еді. Бұзылады, шашын қияды, шалбар киеді. Менің айтып отырғаным орта білім, ал университетте білім алу тіпті арман еді. Әуелде тек тыңдаушы болып, лекцияға қатысатын қыздар кейін өз құқықтары, өз білімі үшін өздері күресті. Сол кездегі саясаткерлер, империядағы үкімет мүшелері әйелдердің білім алып қажеті жоқ, ошақ басынан аспай-ақ қойсын деді де, 1863 жылы қыздардың университетке келуін тіпті тыйып тастады. Жоғары оқу орындары тек еркектердің орнына айналды. Тек 30 жылдық күрестен кейін ғана 1897 жылы ауқатты әйелдердің қаржыландыруымен Санкт-Петерборда алғашқы қыздарға арналған медициналық институт ашылды. Міне осы оқу ордасында Орта Азия ұлттарының ішінде қазақ, қырғыз, өзбек, түркіменнің ішінде алғашқы болып оқуға қазақ қызы Гүлсім Асфендиярова қабылданды. Сейчапар айтады, мен қыздарымды оқуға берген кезде, маған дәстүрлі қоғамда, менің айналамда адамдар түсініксіздікпен қарады. Қыздарды оқытып не керегі бар? Басқаларда өздері мысалы қыздар емес, тіпті ұлдарын да оқуға берген жоқ. Здесь появились гимназии, я как уже говорил, мужская, женская, профессиональные школы, училища женские. Преимущественно там учились русские девушки, русские девочки. Но среди них, среди этого больших списков мы находим и казахские фамилии, татарские фамилии. Они все-таки чаще встречаются. Я анализировал, это дети в основном казахов, которые были либо на службе в администрации туркестанского генерал-губернаторства, либо военные. И вот они своим детям старались дать европейское образование, чтобы они могли учиться в Санкт-Петербурге, столице Российской империи, в Москве и других известных центрах науки. Гүлсім оқуын бітіріп келді, қолына диплом алды дегенде, ол бүкіл қазақ пен бүкіл Түркістан даласы шулады. Газетке жазды. Гүлсімді барып қарсы қылды. Ойбай, Петербордан дәрігердің дипломын қолына алып келген алғашқы қазақ емес, бүкіл түркі, жергілікті түркі ұлт өкілдігінен шыққан қыз. Ол кезде мақтаныш, бүкіл халық үшін мақтаныш. Сосын үміт, халықтың жағдайы жақсарады деген түсінікті.
Ал мына университет осыдан 106 жыл бұрын Орта Азиядағы алғашқы жоғары білім беретін оқу ордасы еді. Әрине, революциядан кейін ашылған бұл оқу ордасы мұндай зәулім емес еді. Шағын, бірақ құрамы мықты. Алайда тек ер азаматтар білім алатын бұл оқу ордасын алғаш тәмамдаған әйел Аққағаз Досжанова еді. Фельдшер, медбике деңгейінде жүрген әйелдердің ішінен суырылып шығып, Гүлсімнен кейін дәрігер атанған, Түркістан Республикасында жоғары білім алған тұңғыш әйел атанған Аққағаз Досжанова. Сондықтан оның оқу бітіруі үлкен мерейтой болып, достар. Тұрар Рысқұлов, Нәзір Төреқұлов, Біләл Сүлеев, Санжар Асфендияров, Мұхтар Әуезов, Мағжан Жұмабаев сынды азаматтар оны жеке құттықтап Сұлтанбек Қожановтың үйінде мерейтой ұйымдастырды. Бұл, достар, зиялы жігіттердің, алаш азаматтарының оқыған қазақ қызына деген құрмет еді. Дубль. По тем временам стипендию, которую выдали, это огромная сумма была. Это 100 тысяч рублей советских. Это очень огромная сумма. Ей выделили. И подписал вот это вот постановление. Раньше же не было же Узбекистана, Казахстана. Не было же. Вы в курсе этого? Вот. Раньше была первая, что была образована, Туркестанская республика. И первым ее народным комиссаром был Рыскулов. И он подписал, и вот этот вот документ мне дали отсканировать. Там подпись его есть, ну, такие старые. И эта сумма большая по тем временам. Сол қыздарға арналған стипендияны тағайындайды. Аққағаз Досжанова атындағы стипендия қыздар үшін. Соң екінші бөлімі жаңағы 22 жылғы деніз знак ақшаменен 100 000 сом ақша бөліп, сол ақшаны кабинетін жабдықтауға жұмсауға рұқсат береді. Оқуын бітірген кезде осындай үлкен қаулы. Иә, осындай үлкен қаулы қабылдап. Кабинеті бар, жаңағы 100 000 рубльге Англиядан бір полевой хирургтың несін әкеледі, инструментін әкеп береді. 19 ғасырда тараған сүзек, тырысқақ, әлемді жайлаған оба, медицина кенжелеп тұрған қазақ даласын есеңгіретіп тастады. Қоғамдық құрылымы өзгерген, жағдайы нашарлаған қазақ ауылдарында бала өлімі 50% артты. 7-8 бала туған әйел 30-ға келмей жатып, баладан кейін емделмеген соң денсаулығы нашарлады. Ана өлімі көбейді. Дәрігерлер тек қалада, байлар мен әскери қызметкерлерде еді. 20 жылдардың ортасында кеңес өкіметі үлкен бір фронталды зерттеу жүргізген. Именно арнайы бір экспедиция келіп, қазақ әйелдерінің денсаулық жағдайы мәселесінде түрлі бірнеше өндірді зерттеп шыққан. Енді қарап тұрсаңыз, сол жердегі мысалы әйелдердің арнайы сауалнама жүргізген, мысалы күйеуге қашан шықтыңыз, алғашқы жыныстық қатынасы қашан болды, алғашқы жүктілігіңіз қашан болды, қанша бала көтердіңіз, мысалы да, оның ішінен қанша балаңыз қайтыс болды, қай уақытта қайтыс болды, қанша жасында қайтыс болды, анықтап ана сауалнаманы қарасаң, оқу қиын. Жарты балалар қайтыс болып кеткен. 1 жылға жетпей, 2 жылға жетпей, түрлі қызылша, шешек, әртүрлі аурулармен сол кездегі балалар. Өйткені ол кезде ешқандай вакцинация жоқ. Халық өте сондай тұрмысы нашар. Одан кейін малдан жоғатын аурулар көп болады. Сондықтан қарап отырсаңыз, өте ауыр әйелдердің де жағдайы қиын болған. Кейін, мысалы, өзіңіз ойлаңыз, 8-9 бала туған әйелдің денсаулығы қандай болды. Врачи в Российской империи были в основном военные, и заканчивали они военно-медицинскую академию. И, естественно, они были мужчины. Когда они приехали в туркестанское губернаторство, возникла очень большая проблема. Женщины-мусульманки, начиная с 12 лет, даже я в своей работе с этим столкнулась, они к мужчинам, ни к медбратьям, ни к... Нет, манту не могла сделать, если девочке 12 лет. А тут... Өткен жергілікті ұлт өкілдері көбіне сол кезде бақсы, емші, сондайларға барып жүгінетін.
1913 жылға қарай алатын болсақ 5 миллион халыққа бар жоғы 200 дәрігер болды. Олар шоғырланатын жері қала. Қалада көшпелі халық жоқ мысалы. Көшпелі өзбек те жоқ ол жерде, көшпелі қырғыз да жоқ, көшпелі қазақ та жоқ. Шалғай ауылдарда дәрігерді ешқашан көрген де емес мысалы. Ал енді сол кездегі мысалы қол сынса сынықшыға барады, мысалы басқасы болса сол жерде мысалы жергілікті ортада. Ал енді індет болған кезде оның тікелей мемлекеттің араласуы қажет еді. Жалпы Ресейде сол кездегі Ресей империясында, соның ішінде Түркістан өлкесінде, Қазақ даласында да көптеген әлеуметтік аурулардан көшпелі халық зардап шекті. Ол енді ішінде ең негізгісі өкпе ауруы, туберкулез, одан кейін жыныс аурулары, одан кейін бала өлімі. Бала өлімі өте жоғары деңгейде болған, балалар өте көп шетінеген. Гүлнар Мұқанова өз естеліктерінде інілері Наурызбайдың, Әлібектің қалай қайтыс болғанын айтады. Елестетіп көріңізші, 5 бала туған Міржақып Дулатов пен Ғайни Жамалдың көзі тірі қалғаны тек бір қызы, осы Гүлнар. Қалған 4 баласы қайтыс болды. Бұл сол кездегі көп отбасына тән қасірет еді. Күнде қызылшадан, болмашы тұмаулардан, балаларынан айырылып жатқан ата-аналар дәрігер көрмей, дәрі көрмей өлімге мойынсұна берді. Тек қазақ ауылдарындағы осындай аянышты қалды көрген Гүлсім Асфендиярова, Аққағаз Досжановалар елі үшін дәрігер болуға бекінген еді. Темірлановка дейді, Шымкент уезі, соны Темірлан, қазіргі Түлкібас ауданы Темірлановкаға жібереді. Сол жерде дәрігер, учаскелі дәрігер қызметіне кіріседі. Мынандай бір 2 бөлмелі кабинет ашайын, қабылдайтын орны болсын. Сол жерде оның инструменттері сақталады, сол жерде дәрігер, сол жерде ол ауруларды қабылдайды. Былайша айтқанда, бір ауданның главврачы, бірақ ешқандай персонал жоқ, өзі жалғыз да. Қағазды өзі жасайды, ауруды да өзі емдейді, дәріні өзі жасайды, өші бірақ адам. Енді сол кезде... Қанша адамға дедіңіз? 70 ме? Ол кездегі санақ бойынша 1913 жылғы санақ. Мен сол кездегі материалдарының жаңағы көрсеткіші бойынша бір учаскелік дәрігерге 70-60 мың адам келеді. Өте үлкен, өте үлкен. Дәрігер аз, дефицит жоқ дәрігер. Учаскелік дәрігерлік кезеңінен неттік. 1-2 жылдан кейін қайтады. Хиуаға шақыртады, иә? Хиуа қаласында, Хиуа халқына, Хиуа қаланың тұрғындарына, сол кезде тіпті сол билік өкілдеріне де тіпті қызмет ететін арнайы үлкен аурухана саламыз дейді. 100 орындық үлкен аурухана. Оның өзі әйелдер, ерлер бөлімі болып 2-ге бөлінетін болды. Енді әйелдер бөлімінің басқаруына бір адам таппайды, жоқ. Европа ұлт өкілдерін шақырса, Түркістанның тумалары Ресейдің жоғары оқу оқып Түркістанға, Гүлсім сияқты учаскелік дәрігер болып қайткенде Хиуаға барғысы келмейді. Хиуа деген шалғай жер. Адам іздейді, адам жоқ. Гүлсімнен басқа. Енді мынандай бір нәрсені айта кету керек. Қыздар медициналық институтын бітірген әйел дәрігер терапевт. Ол дәрігер әйелдерді емдейді, балаларды емдейді. Бірақ ер адамдарды емдеуге құқығы жоқ. Осындай нәрсе. Осылай. Енді педиатр, женский врач. Медицина тарихымен айналысатын өзбек тарихшыларынан тапқан фактісі, енді дәлелін әлі іздеп жүрміз. Анисимов деген дәрігермен бірлесіп, Гүлсім Асфендиярова сол кезде жаңағы ішіндегі құрсағы өз жолымен босана алмай, соған кесарево сечение операциясын Орталық Азия тарихында алғаш рет жасап, сәтті жасап, ананы да баламды өмірін алып қалған. Сол кезде олар Ташкентте ашылған медициналық мектептің жанынан курс ұйымдастырды.
курсты ұйымдастырады да, қысқа мерзімді курстар, ұзақ мерзімді курстар. Қысқа мерзімді курстар бірнеше ай, анау 1 жылға жуық. Ұзақ мерзімді. Енді шақырады ғой, бармайды ғой құдай-ау, бармайды. Сондықтан Санжардың үлкен бір мақаласы мұсылман халқына үндеу деген газетке, Истиқлал Штахин деген газетіне шыққан. Біз осындай курс ашып жатырмыз, сіздер оған келіңіз, біз сіздерді тегін оқытамыз. Тегін оқытпақ түгіл, сіздерге аз болса да кішігірім жаңағы шәкірт ақымыз бар. Курста программа қандай пәндер оқытылады, қандай негізгі білім беріледі, ол қандай негізгі әдебиет, мәлімет болады, соның бәрі мысалы Гүлсім Асфендиярова соны тікелей араласып, сол курстарды жүргізіп, сол курстарда дәріс оқып, осындай жергілікті ұлт өкілдерінің арасынан кіші санаттағы дәрігерлік кадрларды даярлау мәселесіне өте үлкен көмек үлес берген адам. Это же было время, вот, когда был и голод, и людей. И вот в Ташкент, город хлебный, да, привозили прям эшелонами голодающих со всего Казахстана, из России. И вот эти молодые люди, и Ага Сажем, она как врач, да? Вот они встречали эти эшелоны, дедушка писал в своих воспоминаниях, встречали эти эшелоны, брали этих детей, а они были все вшивые, больные, голодные, экзема, и не боясь заразиться или чего-то, растаскивали по больницам, по амбулаториям, кто-то домой, и вот так спасали, прям спасали детей. Это вот эти молодые люди, они все вместе там учились в САГУ, да, и вот в таком были патриотически настроенном настроении, что они вот спасали. Кстати, в Ташкенте была организована лаборатория вместе с Гульсум Асфендияровой, да, вот, для приема женщин молодых, роженец, где они вместе. Лекция оқыған соларға. Қазақ даласындағы әйелдер медицинасын қалыптастырған, сабақтастық әкелген Гүлсім аққағаздар тек дәрігерлік айналасында қалған жоқ. Олар қазақ әйелдерінің үні болды. Бірінші дүниежүзілік соғыс кезінде аш-жалаңаш келгендерді емдеу, әйелдер арасында гигиеналық сауаттылықты насихаттаумен айналысқан Гүлсім аққағаз 1917 жылы Қазанда өткен мұсылман әйелдерінің теңсіздігі, саяси қоғамдық рөлі талқыланған бүкіл ресейлік мұсылман әйелдерінің съезіне қатысты. Ізінше әйел теңдігін көтеріп, Мәскеудегі мұсылмандар съезіне барды. Сол кезде мысалы 1917 жылдары Түркістанда алғашқы Сырдария қазақтарының, жалпы Түркістан қазақтарының съезі өтеді. Әр түрлі жерлерден, өңірден келіп, қазақтар жиналып, сол кездегі саяси мәселелерді талқыға салады. Үкіметтің болашақ құрылымы, әйел теңдігі, оқыту мәселесі, автономия мәселесі, бәрі сол жерде талқыланады. Съездің басшысы Тынышбаев болады. Съездің құрметті төрағасы Сейітжапар Асфендияров болады. Ал сол жерде қатысқандардың бірі ол Гүлсім Асфендиярова. Гүлсім Асфендиярованы сол кезде съезд, бүкіл жиналған қазақтар, съезд құрылтай жиналысына депутаттыққа кандидат болып сайлайды. Жалғыз әйел ол сол кезде сайланған қазақ даласында. Если над куполом Сената поднимается штандарт, то, что вы видите, это не флаг, это штандарт. То президент работает. 8-ші спикер, 1-ші дубль. В зале, где мы были, здесь произошел первый съезд мусульман России. Скажите, пожалуйста, что за съезд, зачем он был организован? Ну, это был действительно историческое событие, потому что мусульмане впервые смогли собраться вместе и обсудить свои многовековые проблемы, то есть проблемы, которые складывались в течение веков. Есть женский вопрос, который поднимался, наверное, и
и был один из острых вопросов. Было понимание, что женщина тоже человек, достойна получать образование, и, соответственно, появились и образованные женщины, их было, правда, немного. И, соответственно, да, этот вопрос, он был актуален, учитывая, скажем, роль особенно татарской женщины, потому что татарские женщины, они были более эмансипированы. Общественное положение татарской женщины, оно сильно отличалось от общественного положения женщины в Средней Азии, на Кавказе. С одной стороны, действительно, женщины были в полурабском таком затворническом состоянии. С другой стороны, шла модернизация советской экономики, строились заводы, фабрики, нужны были рабочие руки, а половина населения, образно говоря, сидела дома, на шее у мужчин, говоря таким языком уличным. И одной из задач было освобождение рабочих рук. У нас в Узбекистане эмансипация женщин оформилась в движение худжум, наступление. Ну, конечно, оно было спущено, работали райкомы партии, идеологические центры, политпросветы работали. И, например, в старом городе, цитадели традиционализма, где инновации шли очень медленно или почти не шли, там на площади собирался народ, жгли костер, и вот наиболее смелые женщины, они под камеры, под фотоаппараты корреспондентов сбрасывали свои религиозные одежды и кидали в огонь. Ну, где-то это была компанейщина. После того, как они возвращались домой, строгие мужья, родители заставляли их опять одевать чачваны. И были откаты в этом движении, но в целом вектор движения был на эмансипацию, потому что стали создаваться колхозы, заводы, здесь строились Ташкентский текстильный комбинат, например, где нужны были женщины-работницы. И, естественно, нужны были рабочие руки. Осы күнге дейін қазақ қыздары десек, өнердегі шаралар, күләштар, әлия мен мәншүктер келеді көз алдымызға. Әдебиетті алсақ, бақытсыз Жамал, мұңлы Мәрия, Ұлпан мен Қамарлар. Бұл қоғамдағы қазақ қызының үнемі бақытсыз, зарлы күйі, мүшкіл халі. Оқуға қол жеткізе алмай, қоғамның қысымынан қанаты қайрылып кеткен қыз тағдыры. Бірақ тарихта Гүлсім сияқты білімге, ғылымға қол жеткізген қайсар, табанды, бір саланың басын ұстап сабақтастық қалыптастыра білген қазақ қыздары болды. Бір қарасынан Мұхтар Әуезовтер, Мағжан Жұмабаевтар жинала қалатын сөз өткір, ісі жинақы аққағаздай әйелдер де болды. Бұл біз ұмытып бара жатқан, біз көп айтпайтын қазақ қыздары. Енді бір адам ояну үшін оны біреу ояту керек, да? Мысалы, бір адам оянады, екінші адамды оятады. Гүлсім сол жолды ашып берді. Өкінішке орай, енді болашақта деп ойлаймын, бірде-бір кейбір кафедралар, орта және жоғары оқу орындар осы Үмі Гүлсім Асфендиярның атымен де айтылды деген сенім білдіремін жалпы. Бұл енді бір үлкен әділетсіздік. Бұл енді басқаларда сондай болсыншы. Мысалы, қараңыз, 1917 жыл Түркістаннан шыққан қаншама қазақтың жігіттері, қыздары да оқып, тоқып, үлкен дәрежеге жеткен адамдар да біз олар туралы көп нәрсе білмейміз. Сондықтан репрезентация керек деп ойлаймын. Біз Алматыдан көше сұрадық кезінде. Мына 93 жылы 100 жылдығында соған жаңа біз хат жаздық, 93 жылы 100 жылдығына көше бересіздер ме деп. Сол ономастика комиссиясы бізге теріс жауап берді, соны көше бермеді.
Сонымен Алматыда бір көше ала алмай жүрміз, соған көмектессеңіздерші. Семейде Алаш қозғалысының Әлихан Бөкейхановқа ескерткіш орнатылды. Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдық мерейтойына арналған шара Мәскеуде де өтті. Мысалы қараңыз енді Гүлсім күніне дәріхан өзінің мысалы емханасында отыр, қаншама адамды қалды. Кішкентай балалар келеді, қыздар келеді, жасөспірімдер келеді, қабылдауын өтеді, әйелдер өтеді. Анан бәрін көреді ғой, дәрігер. Дәрігер ол кезде енді өте жоғары статусты адам. Қоғамда өте сыйлы адам. Өте сыйлы. Білімі бар, таза. Әсер ете ме? Әрине әсер етеді. Халық оны көре ме? Көреді. Басқа адамдар соны үлгі тұта ма? Тұтады. Люди увидели, что она активная, что она действительно заботится. Она же сама по своей инициативе работала с детьми, бездомными детьми. Сама куда-то ходила, что-то лечила. В конце концов, она от этого и умерла. Ведь она умерла же по болезни. Ей было, сколько, 37 лет, что ли, или 39. И никто не знает, от чего она умерла. То ли от малярии, то ли от туберкулеза. Кстати, она умерла в тот год, когда вот этот дом построили. В 1932 году. Я думаю, да, есть целое потерянное, ну, если не поколение, то, может быть, пласт информации, когда люди боялись, они сжигали, они старались не сохранить. И это просто, вы знаете, чудо, что есть источники. Это же все добровольцы. Мы, наверное, обращаемся на Запад в поисках role models, только потому что есть информация, есть как бы чему, соответственно, на кого опираться. Я уверена, не уверена, мы все знаем, что и в нашей среде есть женщины, на которых можно опираться. Понимаете, очень важно людям не потерять память. Очень важно знать, на каком фундаменте они стоят. Вот этот фундамент надо знать, изучать. Даже если из сегодняшнего дня, с позиции 21 века, вы осуждаете что-то в истории, надо всегда помнить, что это было не вчера, не в 21 веке. Это было в свое время, в своем окружении, по своим законам и по своим моралям. Вы можете вот эти законы каким-то образом осуждать, считать, что вы их измените, но забывать людей не нужно. Кеттік. Менде міне нағыздар. Сенде кім? Неге бұны қыз таңдадың? Себебі, әдемі, чертілден, бірақ шашын өзгерту керек сияқты. Кімге ұқсайды ол? Бір мұғалімге ұқсайды. Қазақстанда ма, кинода ма, бар ғой, салмаған. Да, кинодан көрдің бе? Иә. Ну, кім деп ойлайтын едіңдер бір көргенде? Дәрігер. Алғашқы дәрігер қыздар туралы фильм әзірлеп бастағанда ресерчке сүңгіп кеттік. Әр фильммейкердің базасы бұл мықты ғалымдар, ғылыми еңбектер, тарихтағы қазақ қыздарының субъективтілігі, олардың ғылымдағы рөлін зерттеушілер аз екеніне көзіміз жетті, шоқтың қасы. Мектеп бағдарламасында олар туралы тіпті сөз жоқ, айтылмайды. Я әйел ана, бірақ онымен қоса әйел қоғамда, саясатта, мәдениетте, ғылымда орны бар тұлға. Алғашқысын көп айтып, екіншісін естен шығаратын ұрпақ болмайық.